қазақстанда кредит беру талаптары күшейтіледі бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі төрағасының бірінші орынбасары нұрлан әбдірахманов мәлімдеді биыл агенттік тұтынушылық кредиттер нарығын тағы бір зерделеп шығады соның нәтижесінде қосымша талаптар енгізіледі қосымша талаптардың ішінде сияқы мөлшерлемесін шектеу шаралары да бар одан кейінгі микроқаржы мен коллекторлық ұйымдарды реттеу жағы да күшейтіледі осылайша биыл микроқаржы ұйымдары бойынша онлайн кредит беру мәселесіне баса назар аударылады бұл ретте кредит беру талаптары ғана емес қарыз алатын адамдардың идентификациясына яғни тұлғаны растауға арналған талап та күшейтіледі мұндағы негізгі мақсат алаяқтық жолмен кредит беру фактілеріне жол бермеу айта кете, қажанарығын нарығын реттеу және дамыту агенттігінің мәліметінше қазақстанда кейінгі екі жылдың ішінде 28 микро микроқаржы ұйымы мен 37 коллекторлық агенттіктің қызметі тоқтатылды лаура бабас әли Мәлек, асылбек мансырхан жаңалықтар